Азған елдің баласы бірін-бірі жамандар. Қақпан құрып алдына құлатуға амалдар. Озған елдің баласы бірін-бірі батыр дер. Қойны қоншы құйылып, толып тұрған ақыл дер. Жазым болса балшықтан тіс сынады. Үйге кірген құр шықпайды, көрге кірген тірі шықпайды. Әңгіме бұзау емізер, бұзау таяқ жегізер. Жау жағадан алғанда бөрі етектен қабады. Тоты құс бойына қарап зорланады, аяғына қарап қорланады. Бай мақтанса табылар, кедей мақтанса шабылар. Қойшы көп болса, қой арам өлер. Ат аяғынан семірер, адам құлағынан семірер. Алтаға бірігіп әке бола алмас, жеті жеңге бірігіп ана бола алмас. Хан жарлығынан қатын жарлығы күшті. Жаман әйелдің мінезі қиық келер, сөзі сұйық келер. От жақпаған үй қорамен тең, кісі кірмеген үй моламен тең. Қатынның қоры табашыл, еркектің қоры тобашыл. Бұлттан шыққан күн ащы, жаман қатынның тіл ащы. Үйінен 40 қадам шыққан адам мүсәпір. Күйеу келсе қыз тұрмас, бесін келсе күн тұрмас. Қатын мен қатын құдық басында кездесер, суы мен отын ошақ басында кездесер. Екі қатын алғаның, өзіңді отқа салғаның. Аш итке ас берсең, анаңа тартқаның. Жаяуға ат берсең, атаға тартқаның. Аты шабан болса, қатыны жаман болса, жігіттің көрген күні құрсын. Балалы үйдің ұрлығы жатпас. Бала, баланың ісі шала. Үйі жыртық тамшы дейді, жалқау қатын қамшы жейді. Түтін шыққан үй жылы, төскейлей шыққан күн жылы. Туған үйдің түні жылы, өз анаңның күтімі жылы. Ақысыз атқа мінсе, атасын басып кете жаздайды. Болар адам 15-інде бас болар, болмас адам 45-інде жас болар. Өзің ғана ойлаған жамандықтың белгісі, өзгені де ойлаған адамдықтың белгісі. Жыланға түк біткен сайын қалтырауық болады, жаманға мал біткен сайын бақырауық болады. Жақсылыққа жақсылық әр кісінің ісі, жамандыққа жақсылық ер кісінің ісі. Қадіріңді білмеске қадамыңды көтерме. Пәле жала жолын ұят кеседі, ұятсыздық ердің емсіз кеселі. Қамыстың шоғы болмас, көк судың тоғы болмас. Пышағы бар сүйгенін жер, пышағы жоқ тигенін жер. Бір аяқ қымыздың екі аяқ желі бар. Астың дәмін келтіретін тұз әулие, елдің сәнін келтіретін қыз әулие. Ана жақсылығын ауырсаң білерсің, қайын жақсылығын қыдырсаң білерсің. Бесіктегі баланың күлгенін көрген бір мұрат, алдынан түсіп ананың жүргенін көрген бір мұрат. Мейірі мол ананың жүрегі жылы, қолы кең, кең пейілді атаның жүзі жылы, жолы кең. Балапанды торғайлар өрт болмасын тілейді, балаларға аналар дерт қонбасын тілейді. Құрметті оқырман, сізге видео ұнаса, лайк басып комментарий қалдыра кетіңіз. Және де каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.